Қазіргі уақытта әлеуметтік желінің дәуірі жүріп тұр. Екі сөздің басын құраған жанның бәрі тілші. Заманауи тілмен айтқанда блогер. Ақпарат көздері де жетіп артылады. Шындығы мен өтірігін ажырату қиын. Бұл ретте ұлтаралық қатынастарға байланысты көптеген дауламайлар туындауы әбден мүмкін. Міне, осы мақсатта Ассамблея жанынан журналистер клубы құрылған. Ал оның төрағасы белгілі журналист Абай арнасының директоры Азамат Кеңесұлы. Ең басты бұны енді еліміздегі осы бірлікті тұтастықты көрсетудің бірден бір жолы бір әрине бұқаралық ақпарат құралдарында насихаттау. Біз қазір қалай насихаттауымыз тиіс, қай жағынан келуіміз тиіс, бүгінгі заманның реалилері ақиқаты қандай. Неге осы мәселелерді тек қана орталықтарда емес, аймақтарда, облыстарда, жергілікті жерлерде түсіндірудің әртестеріміз үшін маңызы өте зор. Оның үстіне технологиялар да қазір механизмдер де өзгеріп жатыр, жаңарып жатыр. Жастар әлеуметтік желіге тәуелді. Оны семинарға қатысқан сала мамандары да дәлелдеп отыр. Тіпті статистикалық деректер мен нақты мысалдар да келтірілді. 73 Бүгінгі күні халықтың 75% ақпаратты әлеуметтік желіден алады. Бұл үлкен сан, яғни халықтың 1/4 бөлігі деп айтуға болады. Ал 60% халық жаңалықты теледидардан көреді. 45% түрлі мессенджерлерге жүгінсе, 11% газет оқып танысады, 9% радио тыңдайды. Иә, бұл соңғы статистика, жағы ұстатарлық жағдай. Көш соңында газет пен радио тұр. Жиын барысында әр аймақтан келген тілшілер осы мәселенің шешу жолдарын қарастырды. Тәжірибе алмасып, клубтың алдағы жоспарын бекітті. Абзал Азаматұлы, Жүрсін Өмірзақ, Рахат Жұмабек, Көкші ақпарат.